дайыр деді ма? Жоқ, дайыр. Осы дайырды соғысын артынан қойдық деді. Дайыр өзінің әкесі. Мынау несі атасы. Зілғара. Зілғара. Зілғара деген кісі, Россия келіп осында бізді. Жаңа әлігі, арамыз омбыдан бастадыр мағай ара бастады ғой енді. Ең алдымен қызы жазды алды ғой енді, Петропавл. Сол кезде орыстардың бір полкын, кавалерийский, ие тұрман, бүгін солдай нәрсесін қантабасы еткен, бай адам. Содан көзге түсіп, мұны дворяндар қатарына қосқандар. Николай патша. Бұл кісі, Зілғара деген кісі, сосын Петербурдан өзіне управляющий делам деген адам алып, орыстан. Жерден бір пәтер алып, Петербурға қатысып жүрген. Иә, өте керемет адам болған ол. Баяғы не бар ғой? Ақанның әлгі бәйгатын қаты. Құлагер. Құлагер. Құлагерді бұл кісі. Мына ұлтауда бір кіші үлкен той жасап бәйгеден бүкіл 300-ді шақырған. Сонда жаңағы кісі 40 мың жылқысы бар. Құлагерді Ақанның өзінің ізі алып, менің атым деп өзінің атымнан бәйгеге қосқан. Иә, содан бәйгеге қосқаннан кейін кімнің аты? Зілғараның аты келді. Содан оған пәленбай бәйге алған. Сосын бәйгені алып қайтпай, пәленбай мал. 3-9. 9-9. Сосын сондағы тойдағы жиылған кісілерге барлығын таратып береді. Сосын қайтып келе жатқанда ақыннан кешірім сұрайды. Сұрағым ақан, мен сенен кешірім сұраймын. Біріншіден атымды өзімнің атымнан қостым. Менің атым шығап неді ғой деп. Ақан сол кезде 17-18 жастағы жігіт екен. Жас. Бұлай атқа шығатындар бар ғой. Ал енді келешекте ол енді осы ат өзімнің атымдан шығарар. Оның өкпеліне. Ал алынған бәйгені ауылға алып қайтпады деп иеленерім деп мүмкін ойлаған шығарсың, мен таратып кеттім. Оған дәрежеме иә 40 жыл қызының аузынан сыйған ал иә жетеді деп сөйтіп қайтқан. Шүкіргөл деген жерде Айыртау ауданы. Кейін ол әлгі совет уақытысында немене әлгі басқа тағыр алған. Қазір осы Айыртау ауданы ол қайтарда Айыртау ауданы болды. Сол жаңағы жаңағы Құлагердің бәйгеге шапқан жерін көрдім мен сол жерде. Сол Шүкіргөлде ма? Шүкіргөлде дөңгелек бәйге. Соны мен бәйшелеменен жүріп көрдім. Түгел ылғи шамалы ағаш сиректеу. Одан өткеннен кейін поляна, қайтадан тағас, сондай жер ғой енді өзі. Қайың, қарағай, ясасын жаңағы терек, терек болғанда мына пирамидальный терек емес, әлгі анау ақ терек. Солар шығады, көгал жер, сол Зілғара деген кісінің ағасы жаңағы орыстарды керекшеден кетіп алып келе жатты ғой жерге орналастырып. Соның бастығы болады. Сол сөйтіп жүргенде соларды қабылдағысы келмейді бір партиясы. Сондықтан мынау
біздің адамымыз екен деп оны қанын сататын болады ғой. Соның сол Зілғараның бір баласы барады. Өзіміз Николайдың өзі сосын Зілғараның баласы Николайдың баласымен жолдас таныс. Оны шақырып қыста аң олатып жазда тағы бір істеп сөйтіп қабылдап жүрген кезі жаңағы қина менен файтонмен қатысады. Ол кезде Петербургпенен өзінің специальный жолдары бар, бекеттері бар, жолда оған түсіп жататын мейманханалары бар, барлық бұндай ғой атырау. Содан барады, сол жаңағы жолдасын айтады, кіріп Зимний дворецке. Осылай болды, осындай жұмысы болды. Ойбырмай атты ұмытып отырмын мен оның. Жаңағы қылмысты болған ағасының да мына баласының да. Ойбырмай мына шаруам сені қиын шаруа екен десе. Жарайды, мен айтып көрейін дейді. Сосын анау айтты жігіт, ай давай, саған бір ғажап көрсетейін жүр деп сөйлейді. Сонда өзімен бірге 100 айғыр апарады. Қырғын құмыстан табылмасын ба? Аналарды енді просто иесінен тандырғысы келеді ғой. Жаңағы управ деласын айтып, біреудің бір үлкен алғарына қамайды, ылғи айғырлар қап қара кәдімгі қара кәдімгі. Барлығының маңдайында ақ жұлдызы бар. Содан жаңағы баласы әкесіне анаға айтуға бұрын, айтудан бұрын. Өзің айтуға бас. Өзі барып әкесіне айтыпты дейді. Әке, мен сізге бір ғажап көрсетейін. Оны ғажап, оны айтып жеткізу болмайды. Сіз өзіңіз көзіңізбен көріңіз. Осы қаланың ішінде, қаланың шетінде бір жерге апарамыз. Давай, деп салғырып кетеді. Петра дворец тұрып ғой бұлар енді. Жаңағыны әдейі мінбер тартып тұрып қояды. Биік келгенде патша ана адамдар тепшекпен шығып үстінен қарасты. Бір кезде патша шыққанда қалай айғырлары шауып бір бірін тістесіп терісіп ойнақтап жүр дейді. Қап қара байлығының маңдайында жұлдыздары бар. Төбел, қазақ төбел дейді. Сонда патша аң таң қалған екен дейді. Что за чудо, что за чудо? Кто владелец этой чуды, сынок, скажи. Что это такое? Ой, отец, сразу позвали, не надо ли это. Сразу жарно. А это прощается ему. Грехи, девайте, не патча. Сюда порвал кулак. Вот как. Брак. Овощи. Шамбала. Кім жазады? Совет Мұқаным. Бірақ не объективті жазады? Ол кісіні жұрттың қауызға алмайтыны, мынау әлгі кім көтерілді ғой кене қазір. Сол кездерде ол жаңағы орыстарға ат берді, ер тоқым берді, әлем пәлем деп әйгерме қайта деді, олды бәрінен. Сондай дәрежеге көтерілген адам. Сондықтан оның атын совет уақытында офицерді ешкім атамады. А
Совет Мұханов та бірінші бұл жөндегі ұрпағынан қалған бір жігіт болды, оқытушы еді. Содан өзі үйден келіп әдейі сұрап алған, кейін қайтып берем деп. Оны қайтыпты берілген, не объективінде жазып жіберген. Сондай жөзгі адамы өзінің қара бір алдындағы жаңа қалды. Бала еме құл емес, жаңжалдары жүрген адамдардың ашуланған кезде сабаудың орнына үстінде ыстық су құйып ашпады бейді деп те жазған жерлері бар. Ал өзі бірақ сондай керемет адам болған енді жаңағы. Дворянин официально неде Петропавлдың Краевецкий музейінде официальный жаңағы документ жатыр. Осындай по велению Его Величества царя России, края, такого, ему он и значит самый перечислен число дворян.